12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. IT, цифрлы Қазақстан деген сөздерді естігенде көз алдыңызға жаңа өзгерістер мен жаһандық жаңалықтардың келетіні даусыз. Алыс жақын шетелдерді айтпағанда көршілес көптеген елдер осы саланы дамыту арқылы қаншама жетістіктерге қол жеткізуде. Елбасымыз жыл сайынғы жолдауында бұл саланы өзінің назарынан тыс қалдырған емес. Ендігі міндет кімнің мойнында? Бұл саладағы мамандар қалай жұмыс жасауда? IT саласына деген жастардың қызығушылығы қандай? Біз бүгін осы сұрақтарды бағдарламамыздың барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы IT сарапшы Тимур Академия оқыту орталығының жетекшісі Тимур Бектұр Мырза. Тимур Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум, рахмет. Былтырдан бастап елбасымыз үлкен бастама көтеріп жатыр. Рухани жаңғыру енді Қазақтың өзінің негізіне оралу болатын болса, біз міндетті түрде мына жаһандық құбылыстарды өзіміздің назарымыздан тыс қалдырмаймыз. Өйткені осылай екі қажақ құстың қос қанатындай қайықтың қос ескегіндей осы жаһандық жаңалықтар мен тарихи дәстүрімізді қатар ұстаған кезде ғана бір үлкен жетістіктерге қол жеткізетін ел боламыз. Енді біздің тарихымыздағы ғұлама ғалымдарды білеміз, олардың тұлғалық жетілуі, олардың тұлғалық қалыптасуы сол дәуірлердегі үлкен жетістіктердің ортасында болды. Қазір жаңа заманда 21-ші ғасырдағы адамдардың тұлғалық қалыптасуы қалай жүзеге асады? Олар өздерінің тұлғалық тұрда қалай жетілдіреді? Мынау жеке чат деп айтамыз, анау әлеуметтік желідегі мессенджерлер арқылы, SMS арқылы кейде телефон соғып, немесе көшеде кездескенде де сол көпшілігі сол сұрақты сұрайды жастар. Яғни қалай тіл дамытсам болады, қалай өзімді маман ретінде көрсетсем болады, сол жетістікке қалай жетсем болады, ақша қалай көп тапсам болады деген секілді. Жалпы қазір тұтас Қазақстан қоғамы сол тұлғалық дамудың соңына бір марафонға түскендей көрінеді. Оның себебін енді ол тұтастай бір әлеуметтік анализ жасау қажет болар бәлкім. Яғни менің осы жердегі сұрағым бәлкім дилетанттық жауап болуы мүмкін. Бірақ дегенмен сырт көзімен дейміз бе, әлде жеке тәжірибемнен алып қарайтын болсақ, негізі бұл анау кеңестік қоғам мен кеңестік өмір сүру салтынан біз енді ажырап бастаған секілдіміз. Яғни біз 25 жыл өттік деп жатырмыз ғой тәуелсіздік алғанымызға. Бірақ санадағы тәуелсіздік енді басталып жатқан секілді маған. Яғни сол бұрынғы анау 70 жылдық темппен, инерциямен тәуелсіздік алып бері қарай өтіп кеттік те. Сосын әрине енді экономикалық тұрғыдан, жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға бірден өте салдық. Бірақ саналық тұрғыдан бұл қалай болып кетті өзі? Біз енді әкешеміз бар бұрынғы кеңестік заманда өмір сүрген. Біз өзімізде бір аяғымыз біздің өзіміздің бір жарым жартылай бір аяғымыз сол кеңестік заманға бастау алады. Содан жалпы қоғам сол енді тіріліп, енді оянып, бұл менеджмент деген осындай екен, тіл білу деген осындай екен, кәсіп жасау деген осы екен ғой, интернет деген осы екен ғой деп жаңа-жаңа оянып жатқан секілді көрінеді. Себебі бұл интернет деген өзі хан мен қарашаны теңестірген технология. Сондықтан бір ауыз сөзбен жауап бере алмаймын, бірақ табандылық, жігерлік сол негіз жетістікке жеткізетін сол нәрсе деп айтады. Енді мынау қазір интернет, жаңа өзіңіз айтып отырған түрлі әлеуметтік желілердің келуі көптеген оқырмандарды өзінің оқитын кітабынан адастырып жіберді деп айтсақ болады. Өйткені бұрын біз өзі кітап құмар халық едік. Жалпы енді адамзаттың бір әр жағында бір іңкәрлік бар ғой кітапқа деген, білсем деген. Қазіргі кітаптардың да өзі жаңа заманға сай бейнесі өзгеріп жатыр. Тіпті көркем шығармадан гөрі көбірек осы жаңа өзіңіз айтқан танымдық, тұлғалық қасиеттерді дамытуға. Жалпы қандай кітаптарды ұсынған болар едіңіз өз тәжірибеңізден? Негізі жалпы кітап ұсыну немесе рекомендация жасау деген өте субъективті дүние. Яғни ол маған ұнаған дүние ол басқа адамға ұнамауы мүмкін. Себебі ол жеке тұлғалық даму деген сол сөзден шығады да. Яғни ол менің жолым, менің жеке тұлғалық даму жолым. Яғни мен қолданған құралдар
кітап ретіндегі құралдар, немесе ақпарат ретіндегі құралдар өзге бір адамға ол сәйкес келмеуі мүмкін. Дегенмен енді бір қанша дегенмен бір әлемдік бестселлерлер түрінде айтатын болсақ, сол time management кітаптары, сосын тұлғалық дамуға қатысты кітаптар, енді атын атап түсіндірейтін болсақ, анау бір санаулы бір авторлар бар, бір Дэвид Аллен, Стивен Кови, Брайан Трейси деген секілді. Сол авторларды бір оқып шығуға кеңес беремін, себебі әрқайсының стилі әртүрлі. Жалпы басында құнығып оқиды ғой кез келген адам, жаңадан бір қайнар көз табылған кезде құнығып оқиды, сол кезде ең бастысы төбіне кіріп кетпеуге кеңес беремін, себебі әркімнің әртүрлі стилі болады, тек соның ішінен жақсысын ғана алу керек. Яғни тұлғалық дамудың өзінен де адам өзіне микс жасай білу керек деп есептеймін. Сосын шатаспау керек, себебі жаңа өзіңіз ғана айтып өттіңіз, кітаптың да бір саналуан жанры шықты, саналуан түрі шықты деп. Бұл өзі әбден маркетинг болып кеткен ғой, кітап шығару деген. Батыста әсіресе кітап ісі, баспа ісі деген өте бір алға жылжып кеткен саланың бірі. Сондықтан бір тақырыпты балалатып, күшіктетіп, неше түрлі бұрышынан әкеліп жаза бергенді. Оның барлығын бір оқып шығам, осының барлығын оқып шықсам, бір супер тұлғаға айналып кетемін деген бір иллюзия пайда болуы мүмкін, соған алданбау керек. Яғни тек санаулы, шектеулі, үздік деген ғана кітаптарды оқып, соның аясында дамыса жеткілікті, себеп кейде өте сыртқа тартып кетеді. Яғни адам өзінің ішкі болмысынан ажырап кететін, өзінің бір адами, қазақи ұстанымдарынан ажырап кететін сәттер пайда болады. Сол бір негізін сақтай отырып, сол бір қиыстан аттап кетпесе болды. Енді жа өзіңіз айтқан Брайан Трейси, Стивен Ковидің шығармаларында енді басымдық енді тайм менеджмент, уақытты дұрыс тиімді пайдалану ғой, енді қазір мына қарбаласқан уақытта және дедлайндық жүйе дейтіні батыстан келген. Бұрын осы жаңа айтып отырған осы терминдер, немесе осы өмір салты дағдысы осы кітаптар арқылы, осы мамандар арқылы келді ма? Бұл дәлде басқа атаулармен қазақтың бойында бұл өмір сүрді ма? Бұрын болды ма бізде? Қызық сұрақ. Менің ойымша жалпы уақытқа мән беру деген әрбір халықта бұған дейін де болды деп ойлаймын. Бұл тек анау Мұқағали ақын айтады ғой, қазақтың қара өлеңін шекпен кигізіп өзіне қайтардым деп. Сондықтан яғни өзіммен бірге ештеңе алып келген жоқпын дейді. Бұл да бір сондай дүние деп ойлаймын. Себебі Брайан Трейсидің бір уақыт болды, кітап оқыған кезде негізі жалпы авторға қарау керек. Мынау исламда айтады ғой, білімді алмас бұрын ол білім иесі ме, кімнен алып жатыр, ол кімнен кімнің алдында шәкірт болған, ұстазы кім деген секілді біраз зерттеу жасау керек деп. Бұл басында оқыдық, сосын кейін бұл кім ол соншалықты, Брайан Трейси деген, Стивен Кови деген деп қараған кезде енді бұл алайық деп айтуға датым бармайды, себебі бұл әлемдік бизнес коуч, әлемдік тренер, маман, эксперт осы тайм менеджмент саласында, немесе жеке тұлғалық даму саласында. Дегенмен өз сөзінде былай деп келтіреді. Бір күн осы 70-80 жылдары ғой, тайм менеджмент дегенді естідім дейді. Естідім, сосын бұл не екен бұл деп қарадым, оқыдым, зерттедім. Сөйтсем ол туралы кітап өте аз екен, ақпарат өте шектеулі екен, сосын жан жақ қамтылмаған екен деп айтады. Сосын бүткіл осы енді Американың азаматы, Америка Құрама Штаттарының қай жерінде осы тайм менеджментке қатысты жиын болады, форум, конференциялар болады, тренинг, мастер-класстар болады. Ешбіреуін қалдырмай ұшып барып, бәріне қатыстым дейді. Ол кезде енді интернет жоқ, CD дискімен тарайды, анау кассета деп айтамыз ғой. Дек кассетамен тарайды, кәдімгі почтамен салып жібереді. Сонымен аудио сабақтар тыңдадым. Сөйтіп өзімнің стилімді қалыптастырдым дейді. Яғни ол өзі жұрттан оқығанда, яғни ол ұстаздың алдын көрмеген, арнайы бір әлеуметтану мамандығын оқымаған, университеттен алмаған бұндай білімді. Яғни жинақтап жетілдіріп, өзінің бойынан қорытып шығарған ақпарат екен. Сосын демек бұл бұрыннан бар деген сөз. Яғни бұл өздерімен бірге туғызып алып келген деген дүние емес. Енді бұл қазақта бар ма, немесе біздің ата-бабамызда,
бизден мурунгулар колданды ма деген сөйлөгөн болсок, факт чекинги аны дедлайн барлык маселеге келип карайтын болсок, кийде мындай бир ой туат да, сол мына Брайан Трейси, Стивен Кови немесе башка бир чет элдик тренерлерге караган кезде энди бул жакшы дүйнөлөр айтып жатыр го негизи. Жанагы адам болуу, убакытты тийимдүү пайдалануу деген секилди. Тайм менеджментке келетин болсок, тайм менеджмент бул негизинен бир нерсени устауды талап этет да. Орта биркелки үнөмү кайталанат. Энди бир соңгу бир 5-6 жылда дейми, 10 чак жылда осы саладагы китаптарды окуп, мастер класс тренингдерди өткөзүп жүргөндө энди кийде сол Брайан Трейсидин стилин устанабыз. Ол кийде бир роботко айналдырып жибере жаздайт. Дэвид Аллен деген кисинеке немесе Стивен Кови, ол рольге калай бөлүнөт. Яны сиз аке түрүндөгү тайм менеджмент устанууңуз керек, мусулман күйүндөгү тайм менеджмент устанууңуз керек. Аке ретинде, яны сиздин мүмкүндүгүңүзгө карай, азаматтык ролуңузга карай бөлүп тастайт. Ал Брайан Трейси ол күн тартыбыңызга карай бөлүп тастайт. Түскө дейин, түстөн кийин, жатарда. Яны түрлү стиль бар. Сол стилди калыпташтыра билүү керек. Казактарда тайм менеджмент болгон жок деп айта алмайм. Жаңагы сурагыңызга жооп. Сүт пісірім уақытта келемін. Ат чаптырым жер, таяқ тастам жер. Деген секілді, бес уақыт намаз дейді, бес науды дейді, түстік дейді. Яғни бұның барлығы уақыт қой. Сосын тайм менеджментте ең көп айтылатын, сосын акцент қойылатын бір тақырып бар, бұл прокрастинация деген. Прокрастинация бұл жасалу керек істі кейінге шегере беру. Артқа қалдыра беру. Яғни жасамай жалқаулана беру. Еріншектің ертеңі бітпейді деген. Соны қазақтар еріншектің ертеңі бітпейді дейді. Қараңызшы, бұл бұндай термин, бұндай түсінік, бұндай мақам ешбір кітаптан көрмедім. Еріншектің ертеңі бітпейді деген. Яғни бұл шексіз тастай бересің деген сөз, прокрастинация деген сөз. Сондықтан бізге тек соны аналогия жасай білу керек деп есептеймін. Яғни кейде мен бір әлеуметтік желіде болсын, анда-мында әңгімеге шақырған соны айтып отырамын. Мысалы, тайм менеджментте Аср сүресі бар, иә? Құранда Аллаһ тағаланың өзі уақытпен ант етеді. Енді бүткіл әлемді жаратқан Алланың өзі уақытпен, заманамен ант етіп жатқан кезде, бұл уақыттың қаншалықты бір құнды екенін көрсетеді. Сондықтан бұл енді бүгінгі адамдардың жасап шығарған дүниесі деп айта алмаймын. Бізде бұрыннан бар. Тек соны аналогия жасай білу керек және қайтадан тірілте білу керек. Себебі бұл бізге жақын. Өзіңіз жаңа айтып отырсыз, IT саласын тереңірек білу бұл елдің ертеңіне деген сенімін үлкен ұлғайтады. Жаңа да көптеген жаңа да айттық, алыс жақын шет елдердің былай қойғанда, өзіміздің мынау Украина, Беларусь, осы елдерде қазір IT саласының белгілі бір деңгейге жеткенін білеміз. Біздің елде де бұны қадамдар жасалмай жатқан жоқ. Жалпы Қазақстанның жақын болашақтағы IT саласында потенциал қандай? Өзіңіздің ойыңызша, маман ретінде, сарапшы ретінде. Потенциал деген сөзді өте жақсы айттыңыз. Себебі, анау 60-шы жылдары Маңғыстаудан мұнайдың көзі табылып, игеріліп бастаған кезде біздің халық жазушысы марқұм Әбіш Кекілбайұлы айтқан, ұйқыдағы арудың оянуы деп. Яғни бұл жердің астында соншалықты бір қайнар көз, бір потенциал жатыр деген сөз да. Ұйқыдағы арудың оянуы. Не қазақтың сөздері керемет қой. Иә. Бізде дәл сол кезеңдеміз. Яғни мана сөзіміздің басында айтып өттік, бір кеңестік заманның бір санасынан дейміз бе, бір инерциясынан біз жаңа-жаңа арылып, жаңа бір қазан кезеңге қадам бастық. Қазақтың потенциалы да сол қайта түлеп жатыр деп есептеймін. Қазақтың потенциалы енді оянады. Яғни нағыз қарқын күшіне енді енеді деп есептеймін. Әсіресе қазақ тілді жастарға қатысты. Сол өзімнің сол жұмыстарымды әдей қазақ жастарына бағытталған. Енді кейбіреулер кейде бір шей жүгірткісі келеді. Жаңағы біз зайырлы елміз, жаңағы тек қазақ тілі деп қадалып қалуға болмайды деген секілді. Бірақ қазақ тілінде ақпаратқа сұраныс өте көп. Ол технологиялық жағынан болсын, манадан айтып отырған жеке тұлғалық дамуға қатысты болсын, менеджмент саласында, кез келген кәсіп саласында қазақ тіліндегі ақпаратқа, білімге сусап отырған халық бар. Зәрулік көп, зәрулік өте жоғары.
Осы тұрғыдан келгенде біраз жұмыстар жасалуы керек. Және IT жағынан біздің потенциалымыз мықты деп есептеймін. Себебі қазірдің өзінде, осы соңғы бір 4-5 жылдың өзінде қазір күнде естіп жатамыз. Бір азаматымыз Facebook-те жұмыс жасап жатыр, бір азаматымыз Google-де жұмыс жасап жатыр деп. Бұлтырлар мысалы Асхат Мұрзабаев деген азаматымыз мысалға студенттік дипломын, яғни 17-18 жастағы азамат қой, дипломын Microsoft-ке сатқан, өзі Twitter-ге жұмысқа кірген. Ауылда жатып, осы Қазақстанда жатып. Яғни негізі қазақ жастарының потенциалы мықты. Бір емес, екі университетте параллель оқып жатқан қазақтарымыз бар. Мысалы, Әсет Әбдуәлиев деген азаматымыз бар, Стэнфорд пен Гарвардта қатар оқып жатыр қазіргі таңда. Яғни осы мүмкіндікті біздің қазақ жастары пайдалана білу керек. Және 4-ші өндірістік революция деп аталады. Биылғы жолдаудың негізгі тақырыбы. Президентіміз осы тақырыпқа биылғы жолдауда өте кеңінен тоқталған. Бұл негізі былай алып қарайтын болсақ, былтырғы жолдаудың модернизация 3.0 деп аталатын былтырғы жолдаудың заңды жалғасы секілді көрінеді. Себебі бұл әңгімені былтыр жалпы шетін қозғаған еді. Бірақ биыл толықтай тоқталады жолдаудың кезінде. 4-ші өндірістік революцияның кезінде интернет күн тәртібіне шығады. Енді бұл интернет бұрыннан бері бар, күнделікті қолданып жүрген технология ғой. Yeah, yeah. Бірақ дегенмен, қазіргі әлем қадам басып жатқан келесі бір кезең бар. Осы 4-ші өндірістік революция деп аталатын. Яғни, 1-ші өндірістік революция бұл 18-ші ғасырдың соңы 19-ші ғасырларға келеді. Бұл қозғалтқышы ойлап табылады. Текстил алғашқы қадамдар ғой енді. Алғашқы қадамдар. Текстил өндірісі, текстил фирмалар өмірге келеді. Одан кейін 2-ші өндірістік революцияда электр энергиясы ойлап табылады, автомобиль өндірісі жолға қойылады, конвейер ойлап табылады, тұрмыстық химиялық заттар, тұтыну басталады. 3-ші өндірістік революцияда бұл жаңа өзіңіз білетін компьютеризация, атомды игеріп бастаймыз, адамзат ғарышты игереді. Осының барлығы тұтас бір индустрияның өмірге сатылы түрде өмірге келуін қамтамасыз етсе, қазір біз содан 4-ші өндірістік революцияға қарай қадам басып барамыз. Бұл интернет және интернет заттар заманы. Интернет заттар дегеніміз бұл сенсорлар, датчиктер, автоматизация, цифровизация дегеннің барлығы осыған қатысты. Яғни осы заманда қазақ жастары тұтас бір технологиялық дәуірді игеріп кете алатын деңгейде деп өз басым есептеймін. Тек соған ақпарат бере білсек және дамыта білсек, оқыта білсек. Жаңа сөзіңізді жақсы айттыңыз. Facebook-та, Twitter-де қазақ жастары жұмыс істеп жатты деп. Соңғы ақпараттар бойынша қателеспесек, осы Facebook желісі Қазақстаннан бір маман іздеп жатыр деген қазір. Иә. Ақпарат бар. Енді яғни бұл да болса, но Facebook әлемінде Қазақстанның өзінің бір орны, дүмпуі, үлесі бар деген білдіреді. Себебі бұл жерде енді big data деген бір әдемі сөзі бар, қазіргі тренд сөз. Тұтас бір шексіз көлемді ақпараттың анализденуі big data дегеніміз. Сол оларда big data бар, data mining деген бар. Олар сол арқылы жалпы бір бет бұрысты біздің қазақ интернеттің қазақ сегментіндегі мониторинг бар. Интернеттің қазақ сегментіндегі үлесін, дүмпуін байқап отыр деген ойдамыз. Себебі олар әдетте қалай еді? Әдетте Қазақстан азаматы деп келетін. А бұл жерде қазақ тілін жақсы білетін маман деп айтылып тұр. Біздің бағдарламамызға келіп бүгін өзіңіздің түрлі тәжірибелеріңіз бен ойларыңызбен бөліскен үшін үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта жаңа орталығыңыздың үлкен орталыққа айналып, ел үшін осы IT саласында аянбай қызмет етулеріңізге табыс тілейміз, жақсылықтар тілейміз. Аман болыңыздар. Әмин. Рахмет. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.